Сәлем бердім, көрермен! Сіздермен мен, Ақжолтай. Бүгін тоғызыншы сабақ және біз CSS қаріптерін өтеміз. Қаріптер, шрифт немесе ағылшынша font. Бүгінгі тақырыпта біз font variant өтеміз, font style, font family, Google Fonts, font shorthand, жалпы шрифттарды, қаріптерді өзгерту әдістерін өтеміз. Сонымен бастайық. Бізде font variant екі түрлі болады: normal, жай ғана қарапайым, по умолчанию, және small caps деген бар. Бұл жерде барлығы бас әріп және бірінші әріптері ғана үлкен үлкен болып табылады. Біз мына titleға font variant small caps дегенді қолданайық. Бізде барлығы бас әріп болып кетті, бірақ ең бірінші әрпі басқаларынан ерекше үлкен. Біреуін, мысалы, салық дегенді бас әріппен жазып қойсақ, көрейік, ол да басқаларына қарағанда үлкен болып шықты. Ары қарай кеттік. Font style. Font style ол normal бола алады по умолчанию. Одан кейін italic. Italic деген курсив немесе былай оңға қарай жатқан. Және oblique деген бар, оны аударатын болсақ, ол да қиғашынан, ол да сәл қисайған. Негізі қатты айырмашылығы жоқ, italic, normalды қолдана берсеңіздер болады. Біз font style italicті қолданайық titleға. Көрейік, бізде қисайған сөз шықты. Font family'лерді өтейік. Font family көбісіңізге Word программасымен таныс. Бұл жерде көп жағдайда сіздер Times New Romanды қолданыңыздар, кей кезде Arialды қолданыңыздар, Calibri деген бар, қазір по умолчанию Calibri болып жүрген сияқты Wordтарда. Енді бізде қандай font, қандай шрифт бұл жерде? Оны қарау үшін компьютерді қараймыз. Компьютерді қарап, төмен ең соңына түсетін болсақ, rendered fonts деген жерде Times New Roman деген бар. Times New Roman, бұны біз ешқайда енгізген жоқпыз, бірақ бұл по умолчанию бізде осылай болды. Енді оны біз көп жағдайда өзгертеміз, себебі әрбір сайттың өзінің әдемілігі үшін әртүрлі шрифттар қолданады. Бізде нақты бүкіл шрифттерді осылай бес түрге бөлуге болады. Сериф. Сериф деген ол мынандай нелермен, өзінің бір әдеміліктері қосылады, қосымша сызықтары. Sans serif, ол жерде ондай ештеңе жоқ. Sans serif, былайша айтқанда, нағыз печатный әр қаріптер. Енді monospace. Сериф пен sans serifтің түрлерін көрейік. Ол ары қарай бөлінеді жаңағы шрифттерге. Серифке жаңағы өздеріңіз білетін Times New Roman жатады, Georgia, егер қолданған болсаңыздар, және Garamond жатады екен. Sans serifке Arial, Verdana, Helvetica да соған ұқсайды. Monospace деген ол, оқиық мына жерде: here all letters have same fixed width. Әрқайсысы өзінің ұзындығы бірдей дейді әрбір әріптерінің, иә, арақашықтықта кішкене алыстау, кішкене басқаша жасалынған. Ары қарай курсивті көрейік. Курсив бұл жерде енді қолмен жазылған сияқты болады. Және фэнтези деген әртүрлі дизайн, енді басқаша, бұлардың бесеуіне де ұқсамайтын әдемі дизайнмен. Ары қарай енді font family'ді жазатын болатын болсақ, енді font family'ді былай жазамыз: font family деп жазып, мысалы, бізде енді Times New Roman тұр, оны жазбай ақ қояйық, Arial деген жазып көрейік. Бұларға егер қарасаңыздар, кейбіреуі мынандай тырнақшамен жазылған, кейбіреуі тырнақшасыз жазылған. Егер арасында пробел болатын болса, тырнақшамен жазыңыздар, болмаса керек емес. Енді өзгерттім, Arialды өзгерттім да және обновить еттім. Қарасаңыздар, енді inspect компьютерді қарайық. Компьютерді қарасақ, міне, бізде rendered fonts Arial, яғни Arial бұл бізде браузерде по умолчанию бар болып тұр ғой. Бірақ кейбір фонттар жоқ. Мысалы, мен өзіме ұнайтын Roboto деген шрифт бар. Оны жаңартсам, мен ол қайтадан Times New Roman болып қалды, көрсеңіздер. Ал енді мысалы, менде Roboto болмаса, бірақ Arial болсын деп, сондай менде тапсырма болса, мен онда үтірмен жазып қоямын Arial деп. Roboto болса Roboto, болмаса Arialға түсу керек. Бұл fallback font деп аталады. Fallback, яғни Біріншісі болмаса, екіншісі. Жаңартам, менде енді Arial болды, себебі Roboto жоқ. Жоқ фонттарды қалай істейміз? Бұл жерде бізге Google Font көмектеседі. Google Font, Google Font десеңіздер, Google Fonts, Roboto дейік. Google, міне, Fonts Google.com деген сайтында неше түрлі шрифттер бар. Әзірге мен Robotoны алайын. Көптеген әдемі шрифттер бар. Roboto меніңше ең танымал шрифттердің бірі. Бұны енді қолданып үйренейік. Бұны өзіміздің сайтымызға қосып көрейік. Ол үшін біз мына сайтты ашатын болсақ, бізде ең біріншісінде ол мысал келтірілген, келесінде әртүрлі түрлері көрсетілген, 500 font weight-тары. Font weight естеріңізде болса, біз өткен сабақтарда өткенбіз, яғни 900 өте жуан, әр осындай нұсқалары бар. Енді маған керек түрлерін алайын. Мысалы, менде 100 керек маған, 300-дікі де керек, italic қатты керек емес маған. Так, менде көбісі қосылған екен. Менде уже дайындалып тұр мыналар. Кейбіреуін, мысалы, керек емес болса, оларды минусовать етіп, мына жаққа пока что өзіме керек нұсқаларын таңдап алдым. Және төменде қарасаңыздар, мына жақта link import деген бар. Екі түрлі код берді бізге. Біреуі link арқылы, яғни осындай кодты HTML-ге сал дейді. Екіншісі импорт дейді. Ол енді CSS style деген, яғни CSS-дің ішіне жазамыз. Әзірге біз мына link бойынша қолданып көрейік. Міне, бізге осындай кодты дайындап берді, оның бәрін көшіріп алайық. Көшіріп алдым да, енді салайын мына жерге. Бұл, әрине, линктарды біз әрқашан мына head-тің ішіне жазамыз. Олар сайт енді ғана ашылған кезде осылар дайын болып тұру керек. Жаңартам. Бізде Roboto жазылды, Robotoны көшірдім. Енді салыстырып көрейік. Roboto Black дейді. Иә, бізде енді мынау Roboto болды. Мына біздің italic құртып тұр бәрін. Әдемі болмай қалды. Кішкене басқаша болып кетті. Және small caps алып тастайық. Бізде осындай Robotoның әдемі түрі, текстіміз әдемі болды. Енді біз әрбір title-ға, параграфқа беріп отырмай, мына Robotoны бүкіліне бере салайық. Көбінесе оны body-ге бере салады, кейде HTML-ға бере салады, кейде барлық деген жұлдызшаға да бере салуға болады. Әзірге body-ға бере салайын. Менде міне, параграфта сілтеме де енді Robotoға айналды. Екінші түрмен қосып көрейік енді, импортпен. Импортты да көшіріп аламыз, бірақ мен, қараңыздар, мына style-ды көшірсем де болады, style-ды көшірмесем де болады. Енді міне, мынаны алып тастайын әзірге, линктер керек емес. Мен оны style-мен қостым. Style-мен қостым. Бірақ менде уже style бар. Бұл істей ма, істемей ма? Негізінен бұл істейді. Сіз неше түр, неше стиль қоссаңыз, соның бәрі жұмыс істейді. Міне, мына жақта тексердік, бәрі істеп тұр. Енді бұны style-дың ішіне де салсам да болады. Style-ды алып тастайық. Бұны алып тастап, style-ның бірден басталған жеріне импорт қойып қойсам да болады. Жаңартам. Иә, менде қайтадан Robotoға келді. Roboto Light. Ары қарай бізде тағы да үшінші түрі бар, download all деген. Оны енді басқа сабақтарда өтетін боламыз. Шрифтті өзіміздің керек файлымызға көшіріп, сол жерде оны қолдану. Бүгінгі сабақ аяқталды. Ұнаса, лайк басамыз, каналға жазыламыз. Келесі сабақтарда кездескенше.